Бүгінгі әңгімеміз кейінгі кезде кеңінен жарнамаланып жүрген білім депозиттері жайында болмақ. Оның ресми атауы мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесі. Осыдан тура 2 жыл бұрын дәл осындай бағдарлама іске қосылған еді. Қазір енді нәтижесін сұрайтын уақыт келді. Бұған қоса бұрын білім несиесімен біраз басы қатқан бұқара үшін білім депозиті деген жалпы не беретіні жайында әңгімелесетін боламыз. Ал студия қонағы білім және ғылым министрлігі жанындағы қаржы орталығы акционерлік қоғамы өкілі Данагүл Сүлейменова. Данагүл Серікқызы, студиямызға қош келдіңіз. Және жаңадан айтып өттім, мына білім депозитіне қатысты бағдарламаның жүзеге асып жатқанына 2 жылдай уақыт өтіпті. 2 жыл деген енді аз да емес, көп те емес. Осы аралықта оның қызметін қанша адам қолданды? Бұл білім беру жинақтау жүйесінің басты мақсаты ақылы білім алуда халыққа қолжетімді көмек көрсету мемлекеттің тарапынан. Басты мағынасы бұл, яғни әр азамат, Қазақстан Республикасының әр азаматы өзінің атына немесе баласының атына осы арнайы білім депозитін ашып, қаржы жинақтау. Болашақта жоғары оқу орындарда, шетел жоғары оқу болмасын, Қазақстанның жоғары оқу орны болмасын, сол жоғары оқу орындардың білімнің ақысын төлеу үшін қолданылатын мүмкіндік. Түсінікті. Енді осы мүмкіндікті қанша адам қолданды бүгінге дейін? Қазіргі таңда азаматтардың белсенділігі артуда. Бұл 2013 жылы 5000 салым ашылса, қазіргі таңда 14000 салымнан асып отыр. Азаматтар ақпараттандыру барысында азаматтардан, халықтан жақсы пікірлер естіп жатырмыз, сауалдар. Сол мемлекеттің бастамасы халықпен қолдау көріп жатыр. Сонда жыл өткен сайын салымшылар саны артып жатыр ма, кеміп жатыр ма? Статистика не дейді? Қалай? Артып жатыр жыл өткен сайын. Мысалы, күнде балатын болсақ, ол күніне 30-50-ге жуық салым ашылады күніне. Қазіргі таңда? Қазіргі таңда. Бұрын қандай болды бұл көрсеткіш? Бұрын әрине бәсен болды, өйткені ақпараттың бәсен болғандықтан біз өзіміз қаржы орталығы өз тарапымыздан өңірлерге шығып, осы ақпаратты халыққа жеткізіп, және де әлі де ақпараттандыру жұмыстарымен белсенді іс-шаралар жүргізіп жатырмыз. Өңірлерде білім басқармалары мектептерге, осы балабақшаларға, осы ата-аналар қауымына осы ақпаратты жеткізіп, әлі де сондай шаралар жүргізіп. Ақпараттандыру демекші, жаңа бағдарламаның басында айтып кеттім, кейінгі кезде дәл осы білім депозиттер кеңінен жарнамаланып жүр. Мен оның жарнамасын екінші деңгейлі банктерден көрдім. Әсіресе 2015 жылдың соңы мен осы 2016 жылдың басында өте жиі байқалады. Бұған дейін осы ақпараттандыру жұмыстары қалай жүргізілді? Ақпараттандыру жұмыстары осы біз өзіміз өңірлерге шығамыз, және осы бұқаралық ақпараттық құралдар арқылы шығу. Одан кейін интернет бар, интернетке жарияланамыз, әртүрлі мақалалар жазамыз, газет журналдарға мақалалар жазып, жоғары оқу орындарға, ірі компанияларға, осы әр халыққа өзіміз шығып, осындай бағдарлама бар екенін жеткізіп жатырмыз. Енді түсінікті, жаңағы екінші деңгейлі банктер бар, жаңа ірі орталықтар. Екінші банктер де өз тараптарынан. Ал енді мынау ондай банктің орталықтары мына шалғай ауылдарда, елді мекендерде жоқ қой. Оларға қалай жеткізіп, жаңа мәні мен маңызын түсіндіріп жүрсіздер? Осы өзіміздің білім басқармасы, жергілікті және облыстық білім басқармалары сол ата-аналарға, мұғалімдерге, мұғалімдер өз тарапынан жиналыстарда, ата-аналар жиналысында сондай шаралармен айналысады. Ал енді халықтың белсенділігі қандай осы тұрғыда? Белсенділігі жақсы. Халық қазірден бастап өздері хабарласып, яғни қоңырау шалып, сұранып, осындай бар екен, жақсы бағдарлама екен деп, осы кішкентай баланы туысынан бастап, осы бағдарламаны пайдаланып ашып жатыр. Әсіресе салымшылары көп аймақтарда атап өтесіз бе? Немесе керісінше қай жақтың салымшылары аса белсенді емес? Аса белсенді емес деп айтуға болмайды. Әр өңірде әртүрлі. Қазіргі енді алдағы келе жатқан көшбасында қандай өңірлер? Алматы облысын, Ақмола облысы, оңтүстік Қазақстан облысы көз бастап келе жатыр. Түсінікті. Жақсы көрсеткіш. Көпшілік көкейінде мынандай сұрақ бар, білім депозитінің. Қарапайым депозиттерден айырмашылығы не деген?
Бұл депозиттің айырмашылығы мемлекеттік сыйлықақыда, яғни банктің сыйлықақысынан бөлек бұл салымдарға мемлекеттік сыйлықақы тағайындалған 5 және 7% көлемінде. 7% көлемінде бұл көтермелген сыйлықақы әлеуметтік қорғалмаған мұқтаж балалардың есепшотына есептелген, яғни бұл балаларымыз жетім балалар, отбасынан көп балалы отбасынан шыққан балалар, жағдайы нашар отбасынан шыққан балалар және мүгедек балаларға 7%, ал қалған азаматтарға 5% тағайындап отыр мемлекет. Ал енді осы депозиттің көлемі бар ма, белгілі бір жаңағы талап қойыла ма салымшының алдында? Салымшыға талап қойылмайды. Мысалы, қазір әр салымшы өзі белгілейді, яғни бала қазір нешінші сыныпта, неше жылдан кейін ол жоғарғы оқу орнына барады, сол аралықта қанша қаражат атана жинағысы келеді. Өзінің жағдайына байланысты, материалдық жағдайына байланысты әрбір атана осы шотқа жағдайы келгенше қаражатты аударып тұрады. Онымен қоймай, бұл салымдардың үстіне жаңағы сыйлықақыларымыз түсіп тұрады мемлекеттің тарапынан және банктің тарапынан. Сөйтіп бұл салымдар жылдың аяғында бірігіп, салымшының сомасы, жаңағы пайыздар бірігіп, сома капиталдандырады, яғни келесі жылы сол шотта жатқан сомаға пайыз түседі, яғни пайыздың үстіне пайыз түсіп, көбейе түседі жылдан жылға. Көпшіліктің көкейіндегі тағы бір сұрақ, егер депозитті жинап, депозитке қаржы жинап, оқушы, мәселен, грантқа түсті делік, немесе жалпы айнып қалып оқудан, мысалы басқа салаға кетті делік, қайтарып алуға мүмкіндік бар ма? Иә, әрине, ол грантқа түсуде әбден мүмкін. Егер де грантқа түскен жағдайда ата-ананы бұл шотта жатқан банкке құжатта келеді анықтама, грантқа түсті деген. Сол шотта жатқан қаражатты қолма-қол шешіп алуға мүмкіндігі бар. Екінші жолы бұл келесі баласының атына аударып, әрі қарай жинақтау мүмкіндігі, немесе сол баланың екінші келесі деңгейдегі оқуына жинақтауға болады, әрі қарай бұл магистратурада оқуға, немесе докторантурада оқуға, әрі қарай жинақтай беруге мүмкіндіктері. Сонда білім депозитінің, қарапайым депозиттерден ең басты айырмашылығы бұл жаңа білім және ғылым министрлігі тарапынан берілетін қосымша үстемақы. Басқа да бір ерекшеліктер бар ма? Қандай басымдықтар береді дәл осы депозитке ақша салғандарға? Бұл мемлекеттің тарапынан бұл пайда көзі ретінде салықпен салық салынбайды бұл депозиттерге. Және енді моральдық жағынан да өте артықшылығы бар, өйткені қазірден бастап ата-ана өзінің баласына өзінің қамқорлығын көрсетіп, сүйіспеншілігін көрсетіп, осы баланың ынтасын көтерсе, баланың болашаққа деген ынтасы арта түседі. Сол себепті қазірден бастап әр ата-анаға баланың болашағын осы сәттен қалаңыздар деген деп айтқым келеді. Қазір енді нақты қанша банкпен келісімшарт жасадыңыздар? Қазір таңда бұл салымдарды екінші деңгейдегі 3 банк қабылдап жатыр. Бұл Қазақстанның Халық банкі, ЦСН банк және Нұрбанк. Өз тараптарынан бұл банктер 14% сыйлықақы беріп отыр қазіргі таңда. Алғашқы жарна деген бар ма білім депозитінде? Алғашқы жарна бар, әрине. Оның көлемі қандай? Қазіргі таңда 3 айлық есептік көрсеткіш, бұл 6363 теңге. Әрі қарай азаматтар өздері тағайындайды келесі сомаларды, келесі жарналарды. Тағы да жарна салушы ортасы шектелмеген, яғни мысалы сіздің балаңызға, сіздің досыңыз, ата-анаңыз, атасы дейді, әжесі дейді, осы салымға барып, банктің қай бөлімшесіне барып, сол салымды толықтырып тұруға болады. Түсінуімше, мына білім депозитіне қатысты бағдарлама жыл өткен сайын жетілдіріліп, толықтырылып отырады ғой. Бір қандай осы 2016-да өзгерістер күтіледі, немесе алдағы 2017-2018 жылдары? Енді қазіргі таңда осы жақын арада бұл салымдардың сыйлықақысы көбейіп отыр. Бастапқыда 2013-2014 жылдары 6 және 8% болған банктің сыйлықақылары. Одан 14-15 жылы 10%-ға дейін көтерілді. Қазіргі таңда осы 1 ақпаннан бастап 14%-ға дейін жетіп отыр. Және де бұл пайыздың көтерілуіне заңды түрде заңда жазылған. Егер де қандай да бір экономикалық өзгерістер кездесу жағдайлар болса, өзгерістер болса, осы
сыйлықақыларды көтеру көзі қарастырылған. Қаншалықты жетілдіріледі деп сұрап отқан себебім, бұндай бағдарлама шетелдерде де бар ғой. Осы тұрғыда қандай тәжірибелерін ескересіз? Нені үйреніп, неден жиренеміз деген сияқты басқа елдерге қарап? Басқа елдерге бұл әрине шетелдердің тәжірибесінен алынған бағдарлама. Қазіргі таңда бұл бағдарлама бойынша 9 мемлекет жұмыс жасап жатыр. Бұл Америка Құрама Штаттары, Канада, Сингапур. 6 елдердің ішінде осы тек Қазақстанда енгізіліп отыр бұл бағдарлама. Әлі де жетілдіру керек, сол себепті біз осы азаматтардың, халықтың сауалдарын, пікірлерін тыңдаймыз. Әрі қарай бұл жүйені жетілдіру үшін. Енді болашақта мемлекетінде сыйлықақысы көтеріледі деп деген ойдамыз. Әлі де жұмыстар жүріп жатыр. Түсінікті. Мынау кейбір көрермендеріміз сұрап жатыр. Салымдар мемлекет тарапынан сақтандырыла ма деген сияқты. Мемлекеттің тарапынан қандай кепілдік бар? Сақтандырылған. Бұл жеке тұлғалардың депозиттерін міндетті түрде сақтандыру қорымен 10 миллионға дейін сақтандырылған. Яғни қандай да бір кездесу жағдайлар болса, 10 миллионға дейін міндетті түрде қайтарылады қаражат. Түсінікті. Жақында енді қателеспесем 1 ақпаннан бастап мынау 2-ші деңгейлі банктегі депозиттердің сыйақысы 14%-ға көтерілді. Бұл білім депозитіне де қатысы бар ма? Немесе оның сыйақысы одан да көп пе? Қатысы бар. Бұл сол банктердің депозиттеріне депозиттермен бірдей. Әр пайызы көтерілген жағдай болса, бұл білім депозиті де көтеріле береді. Түсінікті. Енді жаңа бағдарламаның басында айттық, бағдарламаның жүзеге асып жатқанына 2 жылдан астам уақыт өтті деп, осы 2 жылдың ішінде жүйені енгізуде қандай да бір қиындықтар болды ма? Болса, оны қалай еңсердіңіздер? Енді бастапқы енгізу барысында бұл техникалық қиындықтар болды, өйткені бағдарлама жаңа, заңды түрде қабылданды, заң талаптарына сай келу керек болды. Яғни бұл әртүрлі біздің жүйемізді, содан кейін басқа да мемлекеттік органдардың жүйесін біріктіру техникалық жағынан қиындықтар туындады. Ол сұрақтар бәрі шешілген. Қазіргі таңда біз қаржы орталығы оператор болып саналамыз бұл бағдарламаның. Яғни қазір мысалы сіз балаңызға барып шотты ашқаннан кейін біз сол бір 3-4 минуттан кейін біз көріп отырамыз, қай қалада қай баланың атына қандай салым ашылды, қандай сомаға ашылған, келесі жылы жылдың басында қандай сыйлықақы тағайындауымыз, соның бәрі есептеулі бақылауда болады. Бақылауда болады, иә. Қазіргі таңда осындай қанша салымшыны бақылап отырсыз? Қадағалана ма кейін оқуға түсіп сол депозитті пайдаланғандығы? Иә, әрине, қазіргі таңда 14 мыңнан салымшының 14 мыңнан асып отыр, соның 135-сі білім алып жатыр. Жоғары оқу орындарда және колледждерде осы депозиттерден қаражатты төлеп білім алып жатыр. Және де бұл салымдарды ең жақсы көрнекті және үлгі болатын бұл бағдарлама 2014 жылы бөбек қоры 8 мың баланың атына, осы 7 баланың атына салым ашқан болатын. Және де осы бағдарлама осындай бұл енді қайырымдылық жасау бағытындағы шара ғой. Иә, шараларын қызықтырып жатыр. Бұл біз өз тарапымызда қазір қоғам қайраткерлерін осы бағдарламаны осындай әлеуметтік қорғалмаған балаларға осы материалдық көмек көрсетіп білім шотын ашу туралы көп жұмыстар. Олардың белсенділігі қандай? Көмектесіп жатыр ма? Көмектесіп жатыр. Әрине, қазір 2015 жылы Нұр Отанның бастауымен. Данагүл Серікқызы, өкінші көре бізге берген уақыт шектеулі. Сондықтан осылай студиямызға келіп, өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта білім және ғылым министрлігі жанындағы қаржы орталығы акционерлік қоғамының өкілі Данагүл Сүлейменова болды.